Я говорю, что Курумидр был теншират Бадаламаса, женщина, мин Раймби Хошвик, тех Бугамбис. Карий Халхан, уток спорта, тайкондо, ну, карсамин, танцат Бугамбис, мы знаем, что Бугамбис. Таеквондо залындамыз, өздеріңіз көріп тұрғандай, жалпы осы таеквондоны Қазақстанға Мустафа өздерге атамыз алып келген. Жалпы таеквондо Кореядің ұлттық спорт түрі, корей тілінен алған кезде тае аяқ, квон қол, до өнер деген мағынаны білдіреді. Ал бүгін біздің жеке бапкеріміз Нұрқат Дүйсенбаев, Қазақстан Республикасында еңбек сіңірген жаттықтырушы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Нұрқат аға, енді таеквондошы болу үшін маған ең бірінші не керек? Ең бірінші спортшы, кезгелген спортшы болсын, адамға ынта керек. Ынта керек. Және дене дайындығы керек. Дене дайындығын. Енді мен таеквондо залына келіп тұрмын. Таеквондо маған не береді? Енді денің саулығын айтпағанда. Енді ең бастысы таеквондо спортының бір ерекшелігі. Әрбір кезгелген спорт сияқты бұл да дене шынығуына, дене ширақ болуына. Әртүрлі деңгейде дайындыққа байланысты, әртүрлі мақсатқа жетуге үлкен мүмкіншілік береді. Жалпы таеквондоның шығу тарихын айтып беріңізші, Қазақстанға қалай келді, бұл қашан келді? Негізі бұл корейдің спорт түрі. Бұл негізі тарих бойынша бұрын тэнгсуда деген спорттан шыққан. Бұл 2000 жылдық тарихы бар спорт бар. 53 жылы генерал Чон Хойхи деген кісі бүгін дүниежүзіне жаңағы шәкірттерін арқылы дүниежүзіне деген таратқан. Содан кейін 15 жылында 2000 жылдары олимпиадаға кіріп, олимпиадалық, тұңғыш рет олимпиадалық не болып, жаңағыдай спорт түрі болып белгіленіп, ары қарай дамып келе жатыр. Енді мына менің үстінде тұрған қалай кимоно деп атаймыз ба, бұл не? Иә, бұл сіздің үстінде тұрған дубок деп аталады. Дубок, дубок каратенің кимоносынан айырмашылығы бұл каратеде мына қаусырып киетін болса, қаусырып киетін болса, мында үстінен келеді, бастың үстінен келеді. Себебі бұл таеквондоның философиясы бойынша шыдамды болсын деген. Терлейді, мысалы мына биліктің өзі ең бірінші аппақ болады, мысалы ең бірінші келген кісі аппақ. Маған қара белбеу тартып қойыпты. Енді жалпы бұл қара белбеу деген таеквондода ең биік шың деген мағына ғой, иә? Жаңағы мысалы мына сіз келген кезде, кішкентай кезде мысалы ақ болса, ол мына еңбектермен бірнеше жыл қатысып мынау сарғаяды, жасыл болады, сол қап қара деген сөз еңбек сіңді деген сөз. Философия сондай, келген кезде ақ белбеу, одан кейін сарғаяды, сарғаяды, көгереді, қызарады, соны соға барып ең қап қара болады. Ал жалпы менің естімім бойынша осы қара белбеуді алу үшін қаншама жылдар еңбек ету керек, иә? Қателеспесем 7 жыл. Әрине, әрине. Әрине, жоқ дегенде солай уақыт қой, иә. Жоқ дегенде 7 жыл болса таеквондо өнерінің қыр-сырымен танысып, еңбектеніп осы қара белбеуді алады, иә? Бұның екі несі бар, түрі бар. Мысалы, қара белбеу алу. Бұл мысалы біздің мына балалар сияқты спортшылар спорттық түрі бар. Сосын әдіс түрі бар. Мына жаңағы ол қалай ол басқа тұр. Тек қана не әлгі орысша бой стенинг дейді ғой, формалды формалды әдісте жасалады, әдіс көрсету арқылы билік алу болады, иә? Олар бірақ мынандай жасамайды, жекпе жек жасамайды олар. Сонда бұл таеквондода қиын әдістер болып тұр ғой, қара белбеуді алу үшін. Енді былай ойлап қарағанда бұны пумзе деп айтайық. Ең қиын әдістер мына екіге бөлінеді ғой, біреуі пумзе, біреуі спарринг дейді. Спарринг деген мына біздің жаңағы спорттық несі, таеквондо, спорттық таеквондо. Ал енді таеквондо залына келіп тұрғаннан кейін ең біріншіден бастаймыз. Қыздырынудан бастайсыз. Жекеңізді, қолыңызды, жамбасты, аяқтың бәрін қыздыру керек. Мысалы жайлап бастап не істей бересіз, қолыңыз. Иә, былай қолыңыз. Мына білектеріңіз бәрі қызу керек қой. Мойын еттері қызу керек. Жамбас қызу, аяқ қызу керек. Бәрі қызу керек.
Бұл тайфонды жалпы аяққа салынатын күш қой, ең басы аяққа бұл жерде, е? Ал қолмен... Аяққа құпта. Қолмен шығама, қолмен ұрсам? Қолмен де болады, қолмен де болады. А бір қолдың несін соққысын жасайық, мұна бірінші лай стойк де тұрасыз, қолай стойк де тұрасыз. Бокске ұқсасыз? Да, бұлай тұрасыз. Қолмен соғатын болсаңыз, денеңіз тұрсаңыз, мұна лай тұрса болады. Мұна қолыңыз орнына кетеді, мұна. Жалпы тайфонда да бар ғой, е? Қолмен? Иә, ол бар. 30% қолмен. 70% аяқпен. Жоқ, аха. Екеуі көрдіңіз ба, созырақ ауысады былай. Аха. Енді былай да істеп жатыр, аяқпен де істеп көрейік. Аха. Қалай істейміз? Аяқпен жаңағы мен алға қарай. Былай. Жүр алға қарай жүресіз. Артқа қайтып. Бұл. Дұрыс па? Е, мына алға сілкіп жүрген аяқты алға қойсаңыз болады, еркін. Мына жүрген сияқты ол кәдімгі былай жүрген адам сияқты. Лақтырып, үстінен ол болды. Мынаны өкше тиме көрек негізі. Өкше, мынаны өкше тимеген жақсы, мынаны салмақ болады. Тимеген дұрыс жерге, е? Салмақ екеуінен бірде болған жақсы. Мынау не болады? Сіз итересің мынаны, онда жеңіл бар сізге. Жеңіл бар сізге. Мынаны көріп, итеріп, итеріп жүрсеңіз болады. Сонымен итеріп жүріп алып қызылдан барсын. Дұрыс дұрыс мұн. Дұрыс қой, а? Тағы да бірдің. Дұрыс дұрыс. Болды. Келесі шарты ол қандай? Аяқты созып үйренейік. Аяқты созып. Отырыңыз. Аяғын алға созыңыз. Енді мынау дем аласыз ба? Аяқты зен бүкпей, аяққа ұмтыласыз салға қарай. Құс! Бірінші отырып мұлай. Бір, екі, үш, ауа. Бұйлық. Жай-жай жастасам бар. Біздің бейл деген бұған арналмаған. Жай-жай жастасам бар. Тағы да бір, екі, үш. Жәрі-жәрі сол көп істеме болды. Ал аяқты ашып жасайсын, ашып. Екі жаққа. Емін еркін жасаған жақсы, емін еркін. Асықпай. Енді бастапқыда бұны жай-жай жасаймыз ғой. Енді байқап тұрым, тайфондоға көбінесе жас бүлдіршіндеріміз келіп жатыр екен. Жалпы тайфондоға қанша жастан бастап? Негізі 6-7 жастан бастап аламыз балаларды. Бұл енді мемлекеттік мекеме, бұл балалар түгелде тегін қатысады. Себебі үкіметіміз осындай үлкен бағдарламалар жасап, сол арқылы бізге 96-97 жылдан бастап осылай мына жаттықтырушыларымыз бар, барлығы солар сабақ береді, 7-8 жаттықтырушы облыстың көлемінде барып жер жерде барлығы. Тайфондоға 6-7 жастан бастап балаларды дайындайсыздар. Өзің осы бапкерлік қызметте жүріп қандай жетістіктер жеттіңіз? Енді шәкірттеріңіз қандай да бір жетістікке жеткен шығар? Бұл бірнеше халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері бар. Енді ең үлкенін айтып өтсек, Арман Челманов деген бауырымыз, баламыз, ол қазір жалғыз ТМД елдерінен жалғыз Пекин Бейжин олимпиадасының қола жүлдегері болып отырған азаматымыз. Оның бір жағында Азия чемпиондары бар, Азия ойындарының жүлдегерлері бар. Бірнеше халықаралық үлкен турнирлердің жеңімпаздары бар, олай айта берсек өте көп. Ал Нұрхат аға, енді тайфондоның әдіс тәсілдеріне көшейік, иә? Ең біріншіден бастаймыз. Әрине, қазір Бекзат. Мына әдейі арнайы тайфондоның мысалы көкірек скелетін қорғау үшін жаңағы жамбас, мына не көкірек артқы қабырғаларды қорғау үшін мынандай протектор бар. Протектор мынау бас жарақатын алмас үшін жаңағыдай шлем киіледі басына. Бірінші мынаны істейік. Кезінде самурайлардың сауытын деп жатқан сияқты. Бұл енді мынау көкірек дене жарақатын алмас үшін, мынау қабырғаларды бәрін сақтау үшін, мынау
тағы да мына жерде сүйектердің бәрін сақтау үшін иық сүйектерін арты жағына сол. Енді мына арты жағына келсек, мынау жаңағы омыртқаның, мынау бас сүйегінің жаңағы терінің зақым болмауына, құлақ және маңдай бәрі жауып тұрады. Ашық мынау терлемек үшін жаңағы спортшының. Мынау енді мынау электрондық нұсқасы. Мына қазіргі кезде мысалы заманауи технология байланысты қазір төрешіліктің барлығы тек қана электрон түрде болады. Себебі мынаның бәрі қосылады. Сол кезде мына жаңағыдай адамшылық фактор дейді ғой. Сонда болмас үшін бұл мысалы соққы жасаған кезде мына мысалы былай тұрсаңыз жасқарып келесің ба? Соққының кезінде автоматты түрде ұпай саны шығып тұрады. Мысалы көрейік. Қазір қанда осы соққан кезде қай жерден соғасың сол. Мысалы мына жерге соқсаңыз өзінің мына зоны бар ғой. Иә, иә. Сол кезде төрешілердің алдында ұпай өзінің өзі шығып тұрады таблоға. Мына соғып қараңыз қазір. Қалай соғады? Жаңа мен көрсеткендей. Аха, иә, осылай, иә. Мына жерде мынаның барлығында несі бар? Мына жерде мысалы салмақ дәрежесі бойынша дұрыстап настройка жасалады оған. Салмақ дәрежесі несі барлығын реттеп, сол жаңағы пультке мынау сигнал беріп тұрады. Соққан кезде ұпай өзінен өзі шығады, автоматты түрде шығады. Енді дайындаламыз ба? Иә. Енді мына қазір қозғалыста жасаймыз. Орнымыздан бір жасаймыз, орнымыздан бір мін. Енді қозғалыста жасаймыз. Кел қайталық. Мен сізден көргенімді жасайын. Иә, иә, асықпай. Анау айтқандай мықты жасайын деп. Аха, иә, жақсы, жақсы, дұрыс, дұрыс. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мына қарама. Үнемі? Аха. Қарсыласқа қарау керек. Қарсыластың көзіне қарау керек. Иә, қарау керек. Көзіне қарамаса не болады? Ештеңе болмайды. Бірақ көбіне жалпы сол негізі көзіне қарайды. Бұл жаттығуды үйрендік, келесі. Да, бірінші соқтық қой. Стоп, тап солай, ол сол. Тап солай, мына сол. Е, солай, солай. Білемін. Мына үш деген тұр ғой. Соған солай. Шықпай ма бұл? Жоқ, үш деген нөмірі ғой. Солай ғой, тап осында құрық қой. Дөңгелекке солай ғой. Бұл мына денеге қолмен соққа. Тайкондода қолмен соққа аздау, себебі қол жеңіл ғой, аяқ ауыр. Ол тезірек, аяқ бірақ ауырлау. Сондықтан 70-80%, 90% аяқпен жүреді. Егер қарсылас тек қана қолмен төбелесетін болса, шабуылдау тек қана аяқпен төбелесетін болса, мына жол жаңағы басқа бізде спортта мына жерде жоғары соғу болмайды, қолмен соғу болмайды басқа. Тек қана аяқпен. Тек төмен түсіруге, белден төмен соғуға болмайды. Аяқтан шабу жоқ, сондай болмайды. Тек қана мына протектор тұрған кеудеге жұмыс жасайды. Аяқпен осы белдің аралығында ғана қолмен ұруға болады. Қолмен ұруға болады. Ал аяқпен? Аяқпен жоғарыға да ұрылады, басқа ұруға. Менің аяғым басына жетпейтін шығар. Жоқ, жоқ. Басына жетпейтін шығар, бірақ сонда да көмейін. Басын бұлай жасайса жетпейді. Тигізе бір қолына. Жоқ, нормально. Жақсы. Дұрыс қой. Дұрыс, дұрыс. Бұрылып соқ, бұрылып. О, міне дұрыс. Мынандай лапа деген бар, мынау аяққа тебу үшін. Мынау хлопушка деген мынау соққан кезде, соққа болған кезде мына дауыс шығарады. Дауыс. Оқып бере ма болсам да? Бұл бір жағынан қолдан бар, екінші жағынан мына дұрыс орындаған әдіс дәл тию керек, дәл тию керек. Сонда ғана құлап тұрып бар. Ал бананы соғып көрейік ал. Міне көрдіңіз ба? Енді дауысын тыңдап тұрыңыз. Білесіз. Міне басқаша. Тыңдап тұрсыз ба? Қайсысы жақсы шықты? Біріншісі жақсы шықты. Біріншісі жақсы шықты. Дұрыс істеу керек па? Міне енді екіншісін қарайық, тыңдаңыз сосын. Көрдіңіз ба? Біріншісі жақсы. Мынаны екі жаққа да жасайды. Бұны белдің деңгейінен бастап жоғары деңгейге дейін жасайды. Бұл жаттығу. Бұл өте маңызды құралдың біреуі. Осы тайкондоның барлық жаттығу әдіс тәсілін тек қана осы арқылы үйренеміз. Оның ішінде үлкен макеварлар да бар, басқа да қосымша құралдар бар. Бірақ негізгі тайкондошының құралы осы. Лапы дейміз. Жаттықтырушының ұстайтын еңбек құралы осы. Осы жаңағы
қолға үйреткен тәсілді мына лапаға соғып үйренейік. Бұл кезде сол. Мен ұстап тұрамын. Саңғыда тіке соғасың саған. Тіке. О, тіке. Міне, тағы. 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 Аяқ осылай тұрады ғой. Дұрыс, аяқ. Бұрық қасық шығын. Бұрық. Аяқ бұны етіріп тұрсаң болады алға қарай. А, ол. Иық шығап. Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс. Демін шығарып соққан сайын. Дем соққан сайын, демін шығарып. Соққан сайын. Қол жинағанда демін жинабасың, керісінше. Дұрыс. Орындауыңыз өте дұрыс. Енді балалармен бірге жаттығуға беруіңізге болады. Шынықсаң, шымыр боларсың. Спортпен шұғылданыңыздар. Бұл тән шырат бағдарламасы. Сіздерің бірге оған мен Райымбек Қойшыбектегі тәніңізді шыратып жүріңіз.